Ақмола облыстық экономикалық тергеу департаментінің шұғыл іздестіру іс-шарасы барысында кәсіпкердің заңсыз әрекет әшкереленді. Ол 10 000 дана медициналық масканы заңсыз сатқан. Еліміз бойынша тапшы тауар жоғары бағамен саудаланған. Бір данасы 140 теңгеден сатылды. Іс-шара барысында 10 000 дана көлеміндегі масканың Нұр-Сұлтан қаласынан әкелген анықталды. Тауар облыстық денсаулық сақтау басқармасына өткізіледі. Егер осындай заңсыз әрекеттер кездесіп жатса, облыстық экономикалық тергеу департаментіне хабарласыңыздар. Байланыс телефондары төменде көрсетілген.